Я кеше күтпеген жағдайлар көп болды. Мысалы, Сәкенге үміткер келді, я ешкім күткен жоқ. Сәкеннің өзі де күткен жоқ, және күтпеген жаңағы жала жабулар дейміз бе, күтпеген ақиқаттың шығулары дейміз бе. Кеше Камиланың туған күнін тойлауға барлықтарың бардыңдар, е? Ай, сол кезде бір жаңағы кешегі басталған бір әңгімен жалғасы болып кетеме деп таң қалған дедім. Болды ма жалғасы, Әсел? Қалайсың? Мен барған жоқпын. Барған жоқсың ба? Мен барған жоқпын, иә. Өйткені жаңағы Айзаның төмен сөздерінен кейін ол жерде ол мен бір бет қарасып, оның түрін көргім келген жоқ. Яғни ештеңе болмағандай күлісіп отыра алмадым дейсің ғой. Яғни егер баратын болсам, бұл әңгіме өршіп кетеді, өрбіп кетеді. Иә, мен ол оның уровеніне дейін мен жасым 30-ға келіп түскім келмеді. Деп түскім келмеді. Иә, өзім сөйтіп ойладым да, лучше бұл әңгімені өрбітпейін деп, жай ғана мен үйге бардым. Ал Айза, сен бардың ба туған күнге? Иә, Шахмырза туған күнге бардық. Қыздармен өте тамаша кеш болды. Бірге отырып, атап өттік туған күнін. Туған күнің Камиланың. Күшті отырыс болды негізінде. Бәрі жақсы болды. Содан кейін өрбіген жоқ қой араларыңдағы жаңағы хикая? Жоқ, өрбіген жоқ. Өйткені ол адам атын айтқым келмейді, келген жоқ. Келмегеніне қуанамын. Иә, не істейді біздің арамызда? Негізі Әселдің нақты келмейтінін білген бе едің? Мен білдім. Білдің, содан кейін бардың, иә? Білдім, өйткені мен айтқан сөзім оған өте ауыр тиді. Мен оны білем прекрасно. Ауыр тигені үшін менмен бірге даже бір отырыста отыра алмайтынын да білдім. Мінезін білем ғой, сол үшін да келмеген жақсы болды негізінде. Қуанамын келмегеніне. Ал егер барам десе, сен бас тартатын ба едің ол отырыстан? Жоқ, әлде сен баратын? Жоқ, не үшін? Мен болмайтын бір адам үшін бас тарту керек едім. Жоқ, мен Камиланы сыйлап бардым. Камиланың туған күні. Камила өзі айтты, туған күніме кел дегенде шақырту болды. Сол үшін да мен баратын едім все равно в любом случае. Бірақ әңгіме қызық өрбіді де, кеше мысалы елдің бәрі ойлап жатыр енді. Кеше Әсел Айзаға бір жала жапты, содан кейін Айза Әселге жала жапты. Әңгіме содан басталды деп. Негізі Арай ғой бәрін бастаған. Арай, қалайсың? Тезірек жеткіземіз микрофонды. Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Я, мен негізі бастаған. Ашудан бастап айтылып кетті, мен өзім эмоциямды ұстай алмай қалдым. Бұл жерде естіген құлақта жазық жоқ дейді ғой, мен естіген ақпаратты айттым. Бірақ... Яғни сенің кешегі айтқан ақпаратың, яғни Айза үміткеріне байланысты жағымсыз пікір айтты деген. Иә, ол кеше айтып кеткенде, тамақ ішіп отқан кезде айтылған әңгіме ғой енді. Негізі мен осы жерде өзім бастап айттым, бірақ сол жерде ол әңгімен жауып тастаған мен едім. Балдар, қыздар, айтпай қойыңдаршы, маған дұрыс емес деген, иә, ұнамайды ондай әңгіме деп негізі айтқан мен едім, сол жерде әңгіме жауып тастаған. Содан кейін кеше эмоциямен ол әңгімелер шықты ортаға, иә. Яғни сен әңгіме айтылған кезде өзің жауып тастайсың, бірақ эфирде өзің шығарасың. Иә. Мен өзім айттым, бірақ ішінде айтқан адам өзі тығылып отыр ғой, кресовать етіп, типа, білмеймін деген сияқты қылып. Но мен естігенімді айттым. Естігеніңді айттым. Бірақ енді Айза айтып отыр ғой, ондай болған жоқ дейді, сен болды дейсің, Әсел де мен де естідім дейді. Бірақ Айза нақты Әселмен жауласып кететін. Қызық екен негізі. Айза, сен әлі де ондай ақпарат болған жоқ дейсің, иә? Жоқ, жамандаған емеспін. Өйткені мен үміткерімді қатты сыйлаймын, керемет жан. Мен не үшін оны жамандау керекпін? Тем более мен Әселге барып, немесе Арайға барып, олай жамандаған емеспін. Ондай болған жоқ. Ондай болған жоқ. Бірақ сен нақты мысалы Әселмен жауласып кеттің ғой, сен де. Бірақ енді негізгі ол ақпарат шығарған Арай еді ғой. Арай шығарды, Арайдан кейін Әсел оны қолдап, Арайдың сөзін сөйлеген болып шықты. Сосын Арай Әселдің маған айтылған сөзі үшін мен Әселге айттым, иә. Бірақ негізінен Шахмырза ешкімге құпия емес қой. Жоба басталғаннан бері біз Әсел екеуміз бір қазанға екі басымыз сыймайды дейді ма, сондай ғой. Екі қошқар болып отырсыңдар ма екеуің? Жалпы бір қазанға басымыз екеуміздің сыймайтыны ең басында белгілі болды. Және де оған ренжімеймін ешқандай. Басында белгілі болғанмен кейіннен құрбы болып кеткендерің? Иә, кәдімгідей. Сендер кәдімгі тағдырласыңдар. Мына жерде Әсел микрофон алып, Айза жаным, мен сені түсінем, бірақ шетелге кетпе, ойбай, қазақтың жігітін тап деген пікірлер айтылды ғой. Ол жерде Шахмырза Әселдің тарапынан маған Айза жаным деп айтқан, ол барлығы сарказм болған негізінде. Мен сарказммен қабылдадым, сарказммен айтылған сөз. Жарайды, эфирдегісі сарказм болса да, бірақ өмірде кәдімгідей бір дастархандас болып, бір-бірлеріңе сыр бөлісіп,
бөлісіп жүрген едіңдер ғой. Камила ханым, енді сыр бөлісіп деп айта алмаймын, бірақ эфирден кейін мен барымша ақкөңілдігімді, адамгершілігімді Әселге үлкен жас үлкен ғой, Әселге деген бір сыйластығымды көрсетіп, ары қарай жауласып кетпейік, бір неге тақалып қалмайын деген бір ойым болды. Негізінен өткен мен өзім ақкөңіл адаммын да, арам ойым жоқ деген сияқты. Бірақ кеше тақырыптан кейін енді 100% мүлдем бір-бірімізді бетімізге де қарамайтын болдық, шыны керек. Қызықты сол. Мысалы, Әсел айтқан жоқ, оны арай айтты, бірақ сен нақты Әселге қадалдың. Сол неге қызық? Өйткені Арғош Ақмырза, мен оны білем. Біз қазір енді бәріміз Бекіш, Нұрлан, бәріміз бір жақтан тамақ жейміз ғой. Оның жаңа қызғанышы да ішіндегі, неге ол Бекіш сенімен жүреді, неге қасында үнемі сен боласың, неге мен емес деген сияқты. Мен оны сосын барып, үйге барып, жәлмен таразыға салып түсіндім, сосын қойшы дедім. Бексұлтанды қызғанып жүр дейсің? Иә, Бексұлтанды қызғанғаннан ол маған андай өзіме қару қылып оны қолданды. Кеше мен енді оған ол туралы ақпарат айттым, бірдеңе ұтылып бара жатса, тек қана Бексұлтан тыға береді. Жоқ, мен сол үшін соны өзім түсіндім, содан екен. Кім Әсел, олай істеудің керегі жоқ, честно. Не үшін олай істейсің деді? Қызғанышым жоқ. Не үшін қызғаныш болады? Саған қызғанам ба, ойбай. Әсел, күлкімді келтірмеші, честно. Қоя салшы осы жерден. Бұйырсын саған деп тілек білдіріп жатсың ба? Иә, саған бұйырсын, керісін. Бексұлтан, кеше күтпеген жерден кәдімгі сен жайлы да ақпараттар шығып кетті. Егер рас болса, бұл кәдімгі жобадағы қатысушылыққа нұқсан келтіретін бір дүние. Иә, білмеймін ғой, бірдеңе болса Бекіш дей салатын болды ғой әйтеуір. Әр темаға қоса беріңдер, мен де үйреніп қалдым, иә иә деп. Менде ақ көңілділігім бар ғой, бірдеңе болса иә иә деп. Просто енді өзара темаларымды сондай бір дүниелерінде өздерінің араларында, мысалы қыздар енді отырып алып, енді бір жерде дастархандас болсаңдар дұрыс емес деп ойлаймын. Бір бірлеріңді жамандап ертесінде эфирде бір бірлерін қайттан мына жерде ұрсып алып эфирдің сыртына шығып бір жерде дастархандас болып отыру ол дұрыс емес. Егер бір бірлеріңді осы жерде жек көретін болсаңдар, зачем дастархан басында отырып бүйтіп маска киіп бір бірлеріне күшті әдемі болып ертесінде өйстіп отырасыңдар, бір бірлерін жамандап, ол дұрыс емес. Иә, дұрыс емес қой. Бірақ Бексұлтан, нақты сұраққа жауап берші. Кеше Айза екеуінің араларындағы жаңағы не дейміз оны, таныстық дейміз бе, кездесу дейміз бе, достық деймиз бе, соның тағы да бір достық ерекше... деуге келмейді. Иә, ерекше бір неге екеуі достықты солай түсінетін шығар, кім білеміз. Соның бір ерекше сипаты шықты ортаға. Яғни ол жайлы не айта аласың? Не деймін, ештеңе демеймін, уже үйреніп қалдым деп тұрмын ғой, алдында да қосып тастаған. Жоқ, рас па жоқ па енді, біз ештеңе демеймін деген бізге қызық қой енді ол. Егер шынымен солай болса, онда ортаға шығып жұп болыңдар. Ондай болмаса, онда кәдімгі жоқ деп шырылдап отқан ешкімді көріп тұрған жоқ. Шырылдап отқан болғанда кеше мен айтқан болатын негізі. Қайта қайта Әселдің де өзіне қарап айттым, по факту кеш былайынан жаңағыдай бір дүниелер, арада бір үшінші адам болмаса бір видео ма деген сияқты. Не болды, Нұрлан? Нұрлан кәдімгі ана айта салайын ба деп отырған сияқты ғой, иә қазір. Бексұлтан мойындайтын уақыт келген сияқты. Мойындасай, сүймесең сүймедім деп айтсай. Нұрлан, былай ғой, Камила ханым, Шахмырза, мен үміткерім бар. Үміткерімді ұзақ күткенім туралы білесіңіздер. Сол үшін де үміткеріме сыйластық білдіргенін қалаймын. Қатысушылардың арасынан ешқайсысы Бекіштің темасын қозғалмағанын қалаймын. Ештеңе болған жоқ, болмайды да, ол айтылған нүктесі қойылған. Бірақ кешегі темаға байланысты ашумен маған ответ қайтарудың мақсатында солай жаман жала жабылды ғой. Бірақ ренжімеймін Әселге, ол Әсел енді өзінің әселдігін істейді деген сияқты. Үміткерім бар, үміткерімді сыйлаймын. Сол үшін үміткеріме құрметтеріңіз болса, осы жақта нүктесін қойып, Бекішті араластырмауыңызды сұраймын. Бірақ Бексұлтан өзі жоққа шығарып тұрған жоқ қой? Жоқ, айтты ғой кеше, Әселге айттым, ештеңе болған жоқ арамызда дегенде. Дұрыстап жоққа шығарып жоқ, сыртқа шыққанда да айтқам, Әселге өзі андай күліп маған дейді да, оның алдында бірге дастархандас болдық жаңағындай. Енді білмеймін екеуінің арасында не болып жүргенін. Жоқ, Бекіш маған да бәрібір ғой. Ертеңде Әселмен бірдеңе болды деген дүние болса, мен таңғалмайтын болдым. Мені қосып ататын болса мына жақта. Просто кеше шыққан кезде мен турасын айттым, шығып бара жатқан кезде Әсел. Енді менде бар ғой, оны бір рет естіген жоқпын, екі рет естіген жоқпын, енді қайта қайта келіп құлағыңа сондай бір сөзді айта берсе бар ғой, уже айтасың да ол жерде. Оны тек маған ғана айтпайды. Бекіш маған бәрібір, екеуіңіздің араңызда не бар, не жоқ. Жаңаөзендегі таныстарым менің де сен туралы көп нәрсе айтып жатыр маған, бірақ мен саған маған дәлелің болмаса, маған ол өтпейді. Айза жан, менің көп мысал ретінде, мен сенің айттым ғой, дәрежеңе түспеймін ешқашан деп. Сенің дәрежең қайда, менің дәрежем қайда екен? Дәрежең қандай? Аспан мен көктей. Қойшы, аспанға, жерге түс аспаннан.
кішкене жерге түс, Асель. Өйткені кешегі мен айтылған ақпаратымның дәлелдері мен әр сөзін дәлел бар негізінде. Дәлелсіз мен фактсіз сөйлемеймін ешқашанда. Мен бірдеңе айтсам, значит мен оны нақты біліп тұрып айтқан деген сөз. Оның алдында қаншама сен маған тағы бірдеңелер айттың, мен үндеген жоқпын. Ладно, құрсыншы, үлкен ғой, жасы үлкен. Мен сияқты жалғыз басты ана. Біріншісінде сен анасың, сенің ұлың бар. Сенің ұлың көреді бұл бағдарламаны. Оның жаны ауырмасыншы деп мен саған көп сөз айтпай үндемей отыратын кездерім көп болды негізінде. Бірақ Асель, болды, хватит уже. Осы күннен бастап уже бірдеңе болатын болса, шындықтың ешқай жасырмайтын боламын мен деген. Яғни қазір жасырып жүрсің бе? Сен қандай шындығың бар? Жоқ, мырза, былай ғой. Кеше ғана бір ситуация болады. Ол қатысушылармен туған күнінде отырған кезімізде. Әсель, білмеймін, біреулерге, бір жігіттерге, белгісіз бір азаматтарға маған звондап қызып, ойбай, там сені бетіп кетем, сөйтіп кетем дегенде бір угрозалар болды менің тарапыма байланысты. Саған кеше біреу хабарласты ма? Иә, ол мен әдейі сол таныс емес номер звондағаннан кейін түсіндім, басқа таныс емес адам екен, громкиге сразу қойдым. Қасымда қыздар болды, сол кезде барлығы естіді, отырған қыздардың барлығы менің тарапыма угрозалар болды, көптеген сөздер айтылды дегенде. Мен айттым, кездесейік, сөйлесейік, түріңізді көргім келіп тұр, кім екен, не үшін мен сізден қорқу керекпін дегенде, шындығымды айтқаным үшін мен кінәлімін бе сонда дегенде, өзімді ақтап, қалай өзімді қорғауға тырыстым. Бірақ енді Әсель, өзің маған күшің жетпеген үшін ба, немесе менің сөзім саған қатты өткені ма, өткен болса қуаныштымын, шындығым саған өткен болып тұр ғой, егер де басқа бөтен жігіттерге маған звондап қыстырған болсаң, значит менің сөзім өтті деген сөз. Өзің дәлелдеп тұрсың сонымен. Айза, мен сенен басқа шаруам жоқ деп ойлайсың ба? Конечно, шаруам жоқ емес, сен шаруам бар, сен вообще пайда керек емес. Сен бар, сенің қандай адам екендігіңді мен баяғыда біліп алғанмын, Әсель. Сен сияқты, адамды өмірі көрген жоқпын бар ғой, честно. Әсель звондаған жоқ дейді, Айза звондады дейді, Айза болды дейді, Айза болмады дейді. Яғни бұл жерде кәдімгі, білмеймін, соңғы кездері қатысушылардың арасында отырып-отырып бір-бірлеріңе жала жабу өнері пайда болған ба? Жоқ әлде дәйекпен дәлелмен сөйлеп жатсыңдар ма? Жоқ, Шақ мырза, егер де мен жай ғана айта салған болсам, бұны жақсы, мүмкін менікі дұрыс емес, бірақ ол жерде қаншама қыздар болды, барлығы естіді ол әңгімені. Яғни саған хабарласқан адам айтты ма мен? Яғни нақты Әселден саған хабарласып тұрмын. Әселден деп айтқан жоқ. Жалпы былай басталды ғой әңгіме деген. Онда ол мүмкін Жаңыл ханнан хабарласқан шығар. Жоқ. Жоқ әлде Балназымнан хабарласқан. Шақ мырза, енді понятное дело ғой Әселдің. Өйткені оның алдында мен сол теманы Әселдің өзіне жеке айтқан кезде, Әсель айтқан болатын, сол мені қалай балағаттап жүрген адамға қазір мен хабарласамын, менің бір достарым бар, сол достарым арқылы. Шақ мырза, мен мынандай әңгіме вообще айтқан жоқпын оған. Мына білмеймін қаяқтан ойлап шығарғанын, тағы жала жауып. Жарайды, ендеше жала жабу деген екеулеріңіздің де естеріңізге сала кетем, эфир ресми құжат болып есептеледі және жала жабу ар намысқа нұқсан келтіру кәдімгі құқықпен қорғалатын зат. Сондықтан қатысушылар, бұндай дүниеге кішкене мұқият болыңдар. Отырып-отырып кәдімгі эфирде аузыма келгенін айта салам, содан кейін ақталып көр деген сияқты дүниелерге жол бермейміз. Айтылған әр факт бойынша тексерістер жүргізіледі. Мысалы, Бексұлтан Айза мәселесі бойынша да, жаңағы Айзаның кімге, Әселге айтқан мәселелері бойынша да, және оның дәлелін таппаса, онда сендерден кәдімгі осы ақпараттар үшін мәселелерді сұраймыз. Арай да бар оның ішінде. Яғни отырып-отырып үміткері жайлы жағымсыз пікір айтты деп ойдан шығаруың мүмкін ғой. Ал шығармағаныңды қалай дәлелдейсің? Мына жерде ең қызығы, қыздардан нақты бір мекен жайын сұрасаң, мысалы, арайлым, сен естідің кімнің аузынан, кім айтты деген кезде, білмеймін, білмеймін деп жаба саласыңдар. Демек, бұл жала жабу таза. Жоқ әлде арайдың айтары бар ма? Жарнамадан кейін жалғастырамыз, және ортаға көптен бері күткен жұбымыздың мәселесі шығарамыз. Сөз. Біздің Ақерке және Данияр. Сонымен жұп болды ма, үйлене ме, не болды? Жарнамадан кейін білеміз. Алыстамаңыз.